Сәлем, құрметті оқушылар, сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 145-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы есептеудің және есептерді шығарудың тиімді тәсілдері. Бірінші есеп санды көбейтіндіге қалай бөлуге болатынын есіне түсір. А есебінде барлығы 20 жұлдыз көрсетілген. Ол екі түсті болып тұр. Біреуі күлгін түсті, ал біреуі сары түсті. Енді сол күлгін түсті жұлдыздарымыз 5-ден 2 қатарда орналасқан. Сары түсті де солай, 5-ден 2 қатарға орналасқан. Сол үшін 5-ті 2-ге көбейтіп көрсеткен. Ал 20 дегеніміз осы жердегі барлық жұлдыздың саны. Сонда жұлдыздар түстеріне қарап қанша топқа бөлінеді. Бұл есепті шығарудың 3 тәсілі бар. Бірінші тәсіл бойынша 5-ті 2-ге көбейтіп аламыз, сонда 10 болады. Сосын 20-ны 10-ға бөлеміз, 2 болады. Енді келесі тәсілде бірінші 20-ны 5-ге бөліп аламыз. Сонда 4 болады. 4-ті 2-ге бөлеміз, 2 болады. Келесі тәсілде бірінші 20-ны 2-ге бөліп аламыз. Сонда 10 болады. 10-ды 5-ге бөлеміз, тең 2 болады. Келесі А есебі әр түрлі тәсілмен есепте, яғни А есебі сияқты 3 түрлі жолмен есептейміз. Олай болса, бірінші өрнегіміздің мәні 15 болады, екінші өрнегіміздің мәні 608 болады, үшінші өрнектің мәні 10 болады, төртінші өрнектің мәні 20 болады, бесінші өрнектің мәні 3001 болады, ал алтыншы өрнектің мәні 2000 болады. Келесі Б есебі бөлгішті бір таңбалы екі санның көбейтіндісіне ауыстырып бөлуді орында. Бірінші өрнекте 360-ты 72-ге бөлу керек. Сонда 72 деген санды біз 9 көбейту 8 деп аламыз. Екеуі де бір таңбалы. Олай болса, бірінші 360-ты 9-ға бөліп аламыз, 40 болады. Одан кейін 40-ты 8-ге бөлеміз, есептің жауабы 5 болады. Ал келесі өрнектің жауабы 50 болады. Үшінші есептің жауабы 9, төртінші есептің жауабы 9, бесінші есептің жауабы 16, алтыншы есептің жауабы 6 болады. Келесі екінші есеп амалдардың қай қасиеті тиімді есептеуге көмектеседі. Бұл жерде барлық өрнегімізде тек қана көбейту амалы, сол себепті бірінші 5-ке 2-ні көбейтіп алу біз үшін тиімді болады. Сонда 5-ті 2-ге көбейтсек 10 болады. 190-ды сосын 10-ға көбейту үшін 190-ның соңынан 1-0-ді тіркей саламын. Сонда 1900 болады. Екінші өрнектің мәні 12600 болады. Ол да тура сондай жолмен шығарылады. 5-ті 4-ке көбейтіп аламыз, 20 болады деген сияқты. Үшінші өрнектің мәні 12780 болады. Төртінші өрнектің мәні 72500 болады. Бесінші өрнектің мәні 6640 болады. Алтыншы өрнектің мәні 96000 болады. Жетінші өрнектің мәні 20600 болады. Сегізінші өрнектің мәні 625000 болады. Келесі үшінші есеп тиімді тәсілмен шығар. Бір кітапта 60 бет, екіншісінде 96 бет бар. Егер күніне 6 беттен оқитын болса, осы екі кітапты неше күнде оқып шығуға болады. Мен сіздерге екі жолды көрсетемін. Бірінші тәсіл бойынша әр кітапты жеке-жеке бөліп алайық. Мысалға, бірінші кітапта 60 бет бар. Оны 6-ға бөлеміз де, қосамыз. Екінші кітапта 96 бет бар. 96-ны 6-ға бөлеміз. 60-ты 6-ға бөлетін болсақ, 10 болады. 96-ны 6-ға бөлетін болсақ, 16 болады. Екеуін қосатын болсақ, 26 болады. Енді екінші тәсіл бойынша көрсетемін. Бұл жерде екі кітапты бірінші қосып алайық. Сонда 60-ға 96-ны қосып аламын. Одан кейін 10-ы бөлемін 6-ға. 60-ға 96-ны қоссам, 156 болады. 10-ы 6-ға бөлсем, 26 болады. Олай болса, есептің жауабы 2 кітапты 26 күнде оқып шығуға болады.
Келесі 4-ші есеп тәсілдердің қайсысы тиімдірек екендігін айтуға бола ма? Арман есепті әр түрлі тәсілмен шығарды. Мектепті жөндеу жұмысына бірдей құтыдағы 90 кг ақ және 180 кг көк сыр әкелінді. Бұл барлық сырдың салмағы, бірақ бізде бір құтының салмағы белгісіз. Олай болса, ақ сырдан 18 құты болды. Қанша құты көк сыр сатып алынды? Ол үшін ақ сырдың бір құтысында қанша килограмм сыр бар екендігін анықтау керек. Ол үшін 90 килограммды 18-ге бөлу керек. Бұл сонда ақ сырдың бір құтыдағы салмағы 5 килограмм болады. Енді бұл жерде екі құтының да мөлшері бірдей, сол үшін көк сырды анықтауға болады. 180-ді сол 5-ге бөлеміз, олай болса көк сырдан 36 құты бар. Енді екінші тәсіл бойынша бұл жерде ақ сыр көк сырға қарағанда екі есе кем ғой, ал көк сыр артық. Олай болса 180-ді 90-ға бөліп аламыз. Сонда көк сыр ақ сырға қарағанда екі есе артық екен. Олай болса біз керісінше 18 құтыны 2-ге көбейту керекпіз. Олай болса көк сырдан 36 құты бар екен. Енді бұл есепті теңдеу арқылы да шығаруға болады. Көк сыр мен ақ сырдың жалпы салмағын олардың құтыларының санына бөлу керек. Көк сырдың құтысының саны белгісіз болғандықтан оны x деп аламыз. Ал ақ сырдығы 18 екендігі белгілі, сол үшін 18-ге бөлеміз. Бұл теңдеуді шығару үшін бірінші 90-ды 18-ге бөлу керек. Олай болса, 180 бөлу 2 тең болады, 90-ды 18-ге бөлсем 5 болады. Енді x-ті анықтаймыз. Ол үшін 180-ді 5-ге бөлу керек. Сонда x тең болады 36-ға. Олай болса, көк сырдың құтысының саны 36. Келесі 5-ші ай есебі есепті теңдеу құрып шығар. Болашақ ғарышкерлерді дайындауға арналған жүгіру жолының біразы тең 3 бөлікке бөлінді. Осыдан кейін қалған жолдың ұзындығы 235 метр. Егер жүгіру жолының жалпы ұзындығы 520 метр болса, 3 бөліктің әр қайсының ұзындығы қанша? Теңдеуді құру үшін бір бөліктің ұзындығын x деп аламыз. Одан кейін ол x-тан біз 3-еу бар екендігін білеміз. Сол үшін оны 3-ке көбейтеміз де 520-дан азайтамыз. Сонда 235 метр қалады. Теңдеудің жауабын анықтайтын болсақ, бір бөліктің ұзындығы 95 метр болады. Келесі 5-ші әй есебі теңдеу бойынша есеп құрастыр. Қоймаға 506 мың тонна ұн келді. 5 күн қатарынан дүкендерге жөнелтілгенде 65 мың тонна ұн қалды. Әр күні неше тонна ұн жөнелтілген. Сонда біз бір күнде қанша ұн жөнелтілгендігін білмейміз, оны x деп аламыз да 5-ке көбейтеміз. Сонда ол 5x болады. Оны 506 мың тоннадан азайтамын, сонда 65 мың тонна қалады. Олай болса, осы теңдеуді орындаймыз. Сонда теңдеудің жауабы 88 мың 200 тонна болады. Әр күнде 88 мың 200 тонна ұн жөнелтілген. Келесі 6-ші есеп өрнектер құрып, олардың мәнін тап. Айна ғарыш туралы суреттер конкурсына дайындалып жатыр. Ол кеңсе тауарлары дүкеніне келіп, бағаларды қарай бастады. Оған есептеуге көмектес. Бояу жинағының бағасы 392 теңге, 3 қыл қаламның бағасы 490 теңге, 4 палитраның бағасы 294 теңге. Олай болса, А есебі бойынша 2 бояу жинағы, 3 қыл қалам жинағы және 4 палитраның жалпы құны қанша? 2 бояу жинағы, олай болса, 392 теңгені 2-ге көбейту керек. Және 3 қыл қалам жинағы. Оған қосамыз да 3-ті көбейтеміз қыл қаламның бағасына 490-ға. Енді 4 палитраның бағасы
294. Олай болса, қосамызда 4-ті көбейтеміз 294-ке. 392-ге 2-ні көбейтсек 784 болады. 3-ті 490-ға көбейтсек 1470 болады. 4-ті 294-ке көбейтсек 1176 болады. Енді бұл әр қайсының санына байланысты бағалары. Енді бізге жалпы бағаны анықтау керек, ол үшін үшеуін қосамыз, сонда 3430 теңге болады. Жалпы 3430 теңге. Осы өрнекті құрастырған секілді Ә есебін және Б есебін шығаруға болады. Ә есебінің жауабы 1666 теңге болады. Ал Б есебінің жауабы 4 есе болады. Келесі 7-ші есеп есепті шығар. Бір ауылдан 2 жолаушы бір уақытта бір бағытта жолға шықты. Біріншісі 100 метр минут жылдамдықпен жүрді. Екіншісі жылдамырақ жүріп, 60 минуттан кейін бірінші жолаушыдан 600 метрге озып кетті. Екінші жолаушы қандай жылдамдықпен жүрген? Сызбада да көрсеткен бірінші жолаушының сызбасы және екінші жолаушының сызбасы. Осы жерде екеуі бір ауылдан шығады да, екеуінің жылдамдығы екі түрлі болады. Бірақ 60 минуттан кейін екінші жолаушы 600 метрге озып кетеді. Сонда мына аралық 600 метр болып тұр. Енді бізге екінші жолаушының жылдамдығын анықтау керек. Ең алдымен бірінші жолаушының жүрген жолын анықтап алу керек. Сонда С1-ді табамыз. С1-ді табу үшін В1-ге тыны көбейтемін. В1 100 метр минут. Ал уақыт 60 минут. Олай болса, оның жүрген жолы 6000 метр. Осыған байланысты екінші жолаушының жүрген жолын анықтауға болады. Ол үшін С2-ні табу үшін С1-ге 600 метрді қосамын. Себебі ол бірінші жолаушыдан озып кеткен 600 метрге. Сонда С1 бізде 6000 болды, оған қосамын 600-ді. Сонда екінші жолаушының жүрген жолы 6600 метр. Енді екінші жолаушының жылдамдығын анықтаймыз. Ол үшін С2-ні Т-ға бөлу керек. С2 бізде 6600 болды. Ал уақыт 60 минут. Олай болса, жылдамдығы 110 метр минут болады. Жауабы 110 метр минут. Келесі 8-ші есеп ой жұмбақты шеш. Суретте бейнеленген әр дөңгелекке 1-ден 12-ге дейінгі сандар жазылуы тиіс. Бір түзудің бойында орналасқан кез келген 4 санның қосындысы 26-ға тең болуы керек. Яғни, мына қатардағы 3, 4, 12, 7 деген сандарды бір-біріне қосқан кезде олардың қосындысы 26 болады. Сол сияқты, астыңғы қатардағы 6, 10, 9, 1 деген сандарды қосқанда 26 болады. Сол сияқты, қалған қатарларды да қосқан кезде олардың саны, яғни, қосқан кездегі саны 26 болады. Келесі 9-ші есеп есепті шығар. Серік пен Арман ауылдан өзенге қарай бір уақытта велосипедпен шықты. 125 метр минут жылдамдықпен жүрген Серік 10 минуттан кейін өзенге жетті. Егер Арман 10 метр минут жылдамдықпен жүрсе, Серіктен ол қанша метр қашықтықта болады? Ол үшін В қашықтауды анықтап аламыз. Екеуінің жылдамдығының айырмашылығы. В қашықтауды табу үшін В1-ден В2-ні азайту керек. В1 бізде 125 метр минут.
F2 100 метр минут. Екеуін азайтатын болсам, 25 метр минут болады. Енді, осыған байланысты ара қашықтықты тапсақ болады. В қашықтауға көбейтеміз Т-ны. Сонда мына бір аралықты бізге анықтау керек. Екеуінің арасындағы ара қашықтық қандай болып тұр. Сонда 25 метр минутты 10 минутқа көбейтемін. Олай болса, ара қашықтығы 250 метр болады екен. Жауабы Арман Серіктен 250 метр қашықтықта болады. Міне, достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау-саламатта болыңыздар.